Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өрік қосылған пирог жасайтын боламыз. Міндетті түрде соңына дейін қараңыздар. 3 жұмыртқаға қантымызды қосып, жақсылап миксерлейміз. Аппақ болып көпіргенге шейін. Оның үстіне сүтімізді құямыз және де сары майымызды саламыз. Сары май бізде міндетті түрде бөлме температурасында болу қажет және де жақсылап миксерлейміз. Келесі кезек біз ұнымызды саламыз. Ұнымызды міндетті түрде електен өткіземіз және де қопсытқышымызды саламыз. Міне біздің қамырымыз дайын болып шықты. Өріктерімізді жуып аламыз және де арасын ашып, сүйегін алып тастаймыз. Формочка менде 26 сантиметр. Қамырымызды құйып, оның үстіне өріктерімізді орналастыратын боламыз. 180 градуста қызып тұрған пеште шамамен 40 минуттай пісіреміз. Дайын болған пирогымызды осылай ағаш таяқшымен тексеріп аламыз. Қыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер, өте керемет болып шығады және де өте қолжетімді. Шайға өте керемет болады. Және де лайк басып комментарий қалдырыңыздар. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет, аман болыңыздар.